Түркістан облысында қоныс аудару жәрмеңкесі жалғасып жатыр. Өңір халқы тығыз орналасқан Сарыағаш, Сайрам аудандарында бастау алған шара бүгін Түркістан қаласында жалғасын тапты. Келі шаһар тұрғындары теріскейге қоныс аударуға ниетті ме? Ол өңірде қандай мамандар тапшы? Тілші тарқатып айтсын. Жәрмеңке аясында 6 өңір бойынша барлығы 11657 бос орын ұсынылмақ. Олар Абай, Қарағанды, Павлодар, Ұлытау облыстары, солтүстік пен шығыс аймақтары да бар. Түркістан облысының азаматтары үйлерінде құрып жатпасын. Бұнда халық өте тығыз орналасқан. Сіздер шығыс Қазақстанға келіңіздер деп айтамын. Қазір электромонтер, электрослесар, диспетчер, мастер сияқты жұмыстарға, бірақ осы Түркістан халқының азаматтарын, азаматшаларын айталамыз. Бізге энергетик болу міндет емес, біз оны өзіміз оқытып үйретеміз, өзіміз тәрбиелейміз. Солтүстікке көбіне мұғалім, малшы, ауыл шаруашылығы техникасын айдайтын мамандар тапшы. Медицина мамандары мен мемлекеттік қызметкерлер де жетіспейді. Көшіп келуге арналған шығатын шығыстарды мемлекет өтейді. Енді көшіп келушілерге ең бастысы баспана мәселесі, екінші жұмыс мәселесі қой. Оның барлығы қарастырылған. Бізге механизаторлар тапшы, агрономдар, механизаторлар, трактор айдаушы, комбайн айдаушы, КАМАЗ айдаушы, сол сияқты инженерлер, сол саладағы бухгалтерлер де жетіспей жатыр қазір. Сосын мал шаруашылығында ветеринарлар, ветеринарлық дәрігерлер сол жердегі сол сияқты да басқа мамандар. Түркістан облысынан солтүстікке қоныстандыру жұмыстары 2015 жылдан бері жүруде. Нәтижесі де көңіл қуантарлық. Мәселен, 2015-2023 жылдары 13758 адам қоныс аударған. Осы ретте мамандар көшіп барған соң мемлекет маған көмек беру керек деген ұғымнан аулақ болуды сұрайды. Тек тер төгіп еңбек еткенде ғана тұрмысы жақсарып, әрі сол жерде тұрақталып қалмақ. Енді қазір Павлодар облысын Павлодарға сөйлесіп отырмын. Үй жағынан жұмысшыларына көмек береміз деп тұр. Түгел керек құжаттарды, телефон нөмірлерін түгел берді. Енді ақылдасамыз, үйімен ақылдасып осын көреміз. Әрекет бар. Көшуге негіз ниет бар ғой. Ниет бар. Соған бола 2-3 күн болды өзі күтіп жүргенімізге. Қазір енді жалпы бәрі ауылдыкін тыңдап көргім келіп тұр қазір, бәрі аудандардыкін. Қай жақта қандай ұсыныстар болады. Соған қарай әрекет қыламыз. Біздің де сол солтүстікке кеткіміз бар, егер жұмыс болып жатса. Біздерде енді бұл жерде халық көп па, оңтүстікті білмеймін. Оңтүстіктен солтүстікке жаңағы жұмысқа деген сұраққа кеткіміз бар негізі. Егер болып жатса, жағдай болып жатса, балдарымыз жүр, диплом бар, жұмыс таппай, қыздарымыз бар мысалы үшін. Өзіміз жүрміз. Сол мына зейнет жасқа жеткенше барып жұмыс істесек дейміз. Мүмкін болып жатса. Республика бойынша теріскейге 2023 жылы 6727 квота белгіленген. Оның 29,3% Түркістан облысынан қоныс аударғандар. Тағы бір ескеретін жайт, бағдарламаға қатысушылар мен отбасы мүшелеріне бір рет 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде көмек берілетін болады. Сондай-ақ тұрақты жұмыс баспанамен қамтамасыз етіледі. Жандос Сәрсенов, Бексұлтан Бекбатша, Түркістан 24.